Үстіміздегі жылы экономикалық тергеу комитетінің анықтауы бойынша 22 салық заңнамасын бұзушылық анықталған. Ол өткен жылмен салыстырғанда 2,5 есеге аз. Қылмыстық істер бойынша анықталған сома 2 миллиард 454 миллион тенге. Сондай-ақ 66 миллион тенгені құрайтын мүлікке тыйым салынған. Бұл туралы Маңғыстау облысы бойынша мемлекеттік кірістер комитетінің қаржы саласындағы қылмыстарды тергеу жұмысының қорытындысына арналған брифингте айтылды. Жыл сайын салық ставкаларының төмендетіліп, үрдістердің оңтайландырып жатқанына қарамастан, салық төлеуден жалтару саны көбейген. Сондай-ақ брифингте экономикалық қылмыстық процесс бойынша бірқатар заңнамаларға өзгерістер енгізілгені баяндалды. Мәселен, келер жылдан бастап айыпталушыны ұстау уақыты 78 сағаттан 48 сағатқа қысқарған. Егер кәмелет жасына толмаған болса, тергеуде 24 сағаттан артық ұсталмайды. Кез келген біздің құзыретімізге байланысты, яғни экономикалық, салықтық заң бұзушылықтар болып атса, бізге звондап хабарласуға болады, қоңырау соғып. Сонымен қатар телефонда бере арқылы біздің қызметкерлер туралы жаңағы, егер қызмет аса пайдаланып атса, заңсыз қызмет бір жерде тексеру жасап атса, ол туралы да жаңағы телефонда бере. Кез келген заң бұзушылық туралы ақпарат хабарлап айтуына болады.